Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге мен, нейрохирург, медицина магистрі Мыңжылқы Бердіқожаев. Маскүнемдік, алкоголизм, спиртті ішімдіктерге салынушылық. Бұл адамның денсаулығына, тұрмысына, еңбек қабілетіне және қоғам өміріне зиян келтіреді. Алкоголь жүйке жүйесіне есірткі сияқты әсер еткендіктен, оны наркоманияның бір түрі деп қарастырсақ болады. Ішімдікті ұзақ және қарқынды ішу ағзаның ішкі органдарын бұзуына әкеледі. Маскүнемдікті психиатр, нарколог маманы емдейді. Көп жағдайда алкоголизммен науқас жалғыз күресе алмайды. Әсіресе маскүнемдіктің екінші және үшінші кезеңдерінде жағдайы ауыр болады. Маскүнемдіктің қандай себептері бар? Біріншісі физиологиялық факторлар, екіншісі психологиялық факторлар, үшіншісі әлеуметтік факторлар. Маскүнемдікке салынуға ықпал ететін жайттардың ішінде баса мән беретін маңызды фактор бар. Ол адамның генетикалық тұрғыда ішімдікке бейімділігі. Бірақ мұндай себеппен маскүнемдіктің міндетті түрде дамиды деп айту қиын. Өйткені тәрбие мен әлеуметтік орта бұл түсінікті жоюға септеседі. Генетикалық бейімділіктен бөлек физиологиялық фактор да бар. Бұған адамның денсаулығының жағдайын жатқызуға болады. Жүйке жүйесіне заттың алмасуына және бауырға қатысты кейбір ауруларда алкоголизм тезірек дамиды. Ішімдік ішкен адам өте жиі депрессияға ұшырайды. Үрейлік, мазасыздық оған тыныштық бермейді. Жалпы нарколог мамандардың пікірінше әлеуметтік, экономикалық фактор деген болады. Әдетте адамның жүрген ортасы, тәрбиеленген отбасында дәстүр мен отбасылық құндылықтар жақсы насихатталса, қиындыққа тап болған адам мәселесін шешуді ішімдіктен іздемейді. Әрі күйзеліске түспейді. Ал кері жағдайларда, яғни отбасында маскүнемдік картинасы жиі орын алып, оны көріп өскен баланың санасында ішімдік қалыпты болып саналуы мүмкін. Маскүнемдік үлкен проблема. Алдымен оның даму кезеңдеріне тоқталып өтейік. Ішімдікке тәуелділік екі түрі бар: психологиялық және физикалық. Біріншісі алкогольдің жүйкеге әсер етуінен туындайды. Ал екіншісі этанолдың зат алмасу процесіне қосылуынан туындайды. Бірінші кезеңде ішімдікке құмарту басталады. Аптасына бір рет болсын ішімдік ішкісі келу қорқатын симптом. Бұл кезеңде адам алкоголизммен емделуді ойламайды. Қатты масайғанша іше береді. Адам бұл кезеңде агрессивті және мазасыз. Келесі күні мастықтың салдарынан жүрек айну, тамаққа тәбетінің тартпаусыңды белгілер байқалады. Екінші кезең. Ішімдікке деген төзімділік пайда болады. Енді адам мас болғанша іше бастайды. Тәуелділік күшейеді. Бірінші кезең мен екінші кезеңнің айырмасы, адамда абстинент синдром пайда болады. Құмарды ішімдікпен баспаса, адамның психологиялық және физиологиялық жағдайы нашарлайды. Осылайша ағза ішімдіктің келесі порциясын сұрайды. Адамда ашушаңдық, жоғары артериалдық қысым, қол аяқтың қалтырау, жүрек соғысының жиілеу, ұйқысыздық, тамақ судан кейін құсу байқалады. Ал үшінші кезеңде ішімдікке деген төзімділік аяқталады. Ішімдіктің аз ғана ұрттамасы оны масайтады. Абстинент синдром өте анық алкогольді күнделікті ішуге әкеліп соғады. Адамның тұлғалық қасиеті жаман жаққа өзгереді. Ойлау қабілеті мен интеллектісі толықтай жоғалады. Дәрігерлердің бақылауынша созылмалы маскүнемдік ағзадағы ішкі жүйелердің жұмысын қайта қалпына келместей бұзады. Осы орайда маскүнемдікті емдеу мүмкін бе деген сауал туындайды. Нарколог мамандар бұл емге ұзақ жылдар қажет және оған жүйелі ем жүргізу маңызды деп есептейді. Ең бастысы емдеу барысында абстиненті синдромды жою және ішімдікке тәуелділікті азайту керек. Ішімдіктен уланған ағзаны тазарту үшін зат алмасуды күшейтіп, этанолды ағзадан шығаратын дәрі-дәрмек пайдаланылады. Мұнда науқастарды тек дәрі-дәрмекпен емдеу аздық етеді. Қосымша қарқынды психотерапия да жүргізілуі тиіс. Бүгінге осы. Сіздермен бірге болған мен, Мыңжылқы Бердіқожаев, денсаулықтарыңыз зор болсын.